Ассаламу алейкум, құрметті отандастар, қандастар, қалайсыздар? Менің есімім Дәуіт Болат, Ақшта Free Kazakhs еркін қазақтар ұйымының мүшесі боламын. Менің сіздерге айтайын дегенім, біз қазақтар бірігіп, тәуелсіздігімізді қолымызға алып, мақсатымызға жету үшін онда белгілі бір іс-әрекеттерді істеуіміз керек. Ал бізге белгілі іс-әрекетті істеуіміз үшін барлық қазақтар бас қосып бірігуіміз керек. Ал біз бас қосып бірігуіміз үшін онда бізге міндетті түрде тарихымызды білу керек. Біз тарихта кім болдық, тарихта біздің арғы тегіміз не істеді және біздің тарихымызға кімдер балта шапты. Осы жайында көптеген мәліметтерді бізге білу арқылы біздің бірігуімізге өте оңай жол ашылады. Сондықтан мен сіздерге қазір бір мықты тарихшымыздың дайындаған материалын көрсететін боламын. Ассаламу алейкум, қадірлі ағайын. Бүгін бізге түсініксіз дүние ертеңге түсініксіз болып қала беру керек пе? Кешегімізді танып, қадірлемесек, бүгінімізге қызмет етпесек, ертеңгі күннің есігі бізге қаншалықты ашық? Ашық болмауы да мүмкін. Өткен өткенді білмей өсу жоқ екенін бұрынғылар ескерткен. Сонымен бүгінгі хабарымызда Шыңғысхан жайлы сан алуан пікірлерден түйген ойымызды, алған әсерімізді ортаға салып, ұлы қағанды тудырған моңғол деген халықтың этнотегі мәселесіне зерттеу жүргізіп көрейік. Алдымен Шыңғысханның өмірі, құрған мемлекеті, жүргізген билігі, ұстанған діні сияқты деректер кімдердің еңбектерінен бастау алатындығына шолу жасайық. Шыңғысхан жүрген сүрлеулердің шөп баспай, ерліктері ертегіге айналмай, қасиеттері қатыгездік деп, жауына деген әділ шешімдері қанішерлік деп бағаланбай тұрған тұста кімдер еңбек жазып қалдырған? Парсы тарихшысы Рашид ад-Диннің 14-ші ғасырдың басында жазған үш томнан тұратын жылнамалар жинағы бізге жеткен жазбалардың ең құндысы. Ол Шыңғысхан империясы кемеліне толып, күшіне мініп тұрған тұста өмір сүрген араб, парсы, түрік, моңғол, еврей тілдерін жақсы меңгерген ғалым. Ұлы қағаннан қалған алтын дәптермен танысу мүмкіндігі болған. Сол кездері моңғол империясына қарайтын Иран мемлекетінде министр қызметін атқарды. Келесі бір құнды дүниелер Құлагиттер дәуірінің тарихшысы Атамәлік Джувенидің «Тарихи Джаган Гушай» «Әлем билеу үшін тарих» атты еңбектерінде кездеседі. «Әлем билеу үшін тарих» атты еңбегін 1260 жылы Моңғолияға барған сапарында жазған. Француз саяхатшысы Гильем де Рубруктың «Шығыс елдерін саяхат» атты еңбегінде атап өтуге болады. Шыңғысхан тарихын тану қазақтың өзінің ұлттық тарихын тану ғой. Қазақтардың барлығы Шыңғысханның тіке ұрпағы ғой. Қазақтың оның ар жағындағы тарихы да Шыңғысханмен байланысты. Сонда біз өз ұлттық идеологиямызды дұрыстап жасауымыз керек екен. Біз қазақ боп мемлекет боп өмір сүреді екенбіз, бізге идеология керек. Идеология керек екен, онда тарих керек. Тарих керек екен, қазақхандық керек. Қазақхандығының тарихын зерттейді екенбіз, ар жағында Шыңғысхан тұр. Шыңғысхан қазақхандарының тікелей ата бабасы ғой. Сондықтан Шыңғысхан күллі адамзат тарихының соңғы 800 жылдағы тарихының ең үлкен тұлғасы, эталоны болуымен бірге қазақ тарихындағы бірден бір үлкен тұлға ғой. Біздің тарихымызда тарихи дерекке жүгінбеушілік, бертіңгі социалистік дәуірдегі тарихшылардың көзқарасына жүгінушілік, россиялық отаршылық дәуірдегі тарихшылардың көзқарасына жүгінушілік, евроцентристік, евроордалықшылдық ниеттегі сол идеологиядағы ғалымдардың көзқарасына жүгінушілік, солардың сөзін малданушылық бар. Іс жүзінде Шыңғысханның өз орда тарихшылары, Шыңғысханның заманында Шыңғысхан ордасына келген батыс тарихшылар, шығыс тарихшылар түгел Шыңғысханды көкке көтеріп, оның түркілік сипатын және адамзатты бейбітшілікке келтірушілік сипатын өте ашық жазған. Олай болса, моңғол тіркесі қай кездерден бастап қолдана басталды деген сұрақ туындайды. Моңғол деген атауды бертіңгі 18-ші ғасыр мен 19-ші ғасырдың өл арасында Россияның тарихшылары айналысқа салған екен. Және 1918 жылы сыртқы Моңғолияға тәуелсіздік әперген кезде оларда Моңғол халық республикасы болсын деп орыс отаршылдар жағынан ат қойылған екен. Сол екеуі шатса, әйтпесе Жетісу қай жағында, Моғолстан қай жағында. Ал енді тарихшылар Рашид ад-Дин айтады, моғолдар дейді, керейлер дейді, наймандар дейді, қоңыраттар дейді, дулаттар дейді, жалайырлар дейді, албандар дейді, суандар дейді. Түгел қазақ қой, ешқайсысы басқа.
татарлар дейді. Татарлардың ішінде дөй, таз, тана деген ру болады дейді. Одан кейін байылы, әлімұлы деген ру болады. Кіші жүзді айтып тұр ғой түгел. Оның жерінде екі көл бар дейді. Кіші жүздің жеріндегі Арал теңізі мен Каспий теңізі ғой. Соның бәрін түгел шатыстырып жіберген ғой. Татар да барған жоқ. Ал Жүржен дегенді ана қиыр шығыстағы Чүршіттер отырған жерге шатыстырған. Кіші жүзінде тарихшылардың барлығы Жүржен дегенді Каспий теңізінің шығыс оңтүстік жақ бөлігі мен Арал теңізінің әмуг дариясының ордалығы Жүржен ие деп айтады. Онда бүтін тарихты бірақ шатыстырып жіберген ғой. Міне осы тарихты өздеріңіз көріп тұрғандай, біз қазақтар тарихта негізі ұлы империя, ұлы саясатшы, әлемнің тең жартысын басқарған Шыңғысхан империясының тікелей ұрпақтары боламыз. Яғни біздің тарихтағы арғы тегіміз ол әлемнің тең жартысын басқарған, соның ішінде Қытайды, орысты, арабты да қамтыған ұлы саясатшы, батыр империя Шыңғысхан болады. Сондықтан барлық қазақтарға айтарым, тарихымызды біліп, рухтарымызды оятып, бастарымызды қосып, бірігіп, тәуелсіздігімізді жаулардың қолына бермей, аман сақтап қалуымыз керек. Соған барлық халықты шақырамын. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар.